Кеш жарық, эфирде Парасат майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Абдіктөленділ. Бүгін біздің күзгі маусымдағы бірінші хабарымыз, және бірінші хабарымызда біздің талқылайтын тақырыбымыз дәл осы күні 1790 жылы. Ресей императрицасы, патшасы, патшайымы Екатерина II мынандай жарғы шығарады. Патша жарлығы бойынша Францияда жүрген Ресей азаматтары, ол кезде әрине азамат деген ұғым жоқ қой, Екатеринаға бағынышты адамдардың барлығы жедел түрде Ресей империясының аумағына қайтып келуге міндетті болады. Неге? Себеп қандай? Осыны талқылау үшін біз бүгін студиямызға тарихшы Жандос Мезетханұлы пен журналист Өмірзақ Әбдіғалиұлы шақырдық. Қош келдіңіздер. Тақырыпты түсіндіңіздер, білесіздер. Бірақ дәстүрді бұзбаймыз, алдымен қысқаша бейнематериалды тамашалап аламыз. 18-ші ғасырдың екінші жартысына дейін әлемдегі ең ықпалды колониалды держава болып танылған Францияның абсолютті монархиялық билігінің құлауы бүкіл Еуропа корольдіктерін шошытты. Әсіресе Ресей патшайымы Екатерина II Франциядағы революцияны қалыпты өзгеріс деп емес, француздардың басқа шығуы, жабайылығы деп бағалады. Ол ұлы революцияның жеңісі 14-ші Людовиктің жеңілісі ғана емес, бүкіл Еуропадағы монархияның жеңілісі екенін сезді. Революция идеясы желдей есіп, Еуропаға, оның ішінде Ресейге жылдам жететінен қауіптенді. Франция төңкерісіне дейін халықты сауаттандыруға, ағартуға тырысқан, либералдық реформаларды қолға алған прогрессивті патшайымның революциядан кейін ұстанымы өзгерді. Монтескье, Руссо, Вольтердің еңбектерін насихаттап жүрген Екатерина II Франция ағартушыларының кітаптарын кіргізбей, байланысты бір жолда үзіп тастайды. Жаңадан ашыла бастаған баспаларды жауып, цензураны күшейтеді. Францияда жүрген басыбайларға Ресейге қайтуға бұйрық береді. Ресейдегі Франция революциясын айыптамай, керісінше ақтап жүрген Франция бағынышыларын көшіріп жібереді. Кезінде өзі төңкеріс ұйымдастырып, күйеуі Петр III-ні тақтан тайдырған патшайым Ресей билігін революциядан сақтаудың барлық амалын жасайды. Алайда Францияда басталған ұлы төңкеріс араға жылдар салып, монархиялық мемлекеттердің барлығына жетті. Сонымен Өміржан, жарлықтың мағынасы неде? Не болып қалды? Бұндай жарлықтардың мағынасы біреу ғана ғой. Ол жаңағы жеке өз билігін сақтап қалу. Жоқ, енді Екатеринаның өз басына төніп тұрған ештеңе жоқ қой. Қандай да билік ол тікелей өз басына төнбесе де, одан келетін, революциядан келетін зардаптарды сезеді ғой. Сондықтан бұл жерде мен ойлаймын, жарлықтың жалғыз несі ол идеяны әкеліп беру. Идеяның жолын кесу. Идея инфекция секілді ғой. Иә. Адамдардың санасына еніп алса. Әлбетте, әлбетте. Ол бірінші идея таралады. Франциядан революция идеясымен ауыздан келген адамдар міндетті түрде оны халық арасына тарататын еді, және ол түптің түбінде жаңағы Ресей патшалығына қауіп төндіретінін алдын ала білді. Кез келген авторитарлы билік, кез келген монарх өзінен мыңдаған, миллиондаған шақырым жерлерде жүріп жатса да, кез келген билікке қарсы, төңкеріске өте қатты қарсы тұратын. Онда Жандос, сұрақ саған. Мысалы, бұл жерде бір парадокс бар. Өйткені Екатеринаны көзің түрісінде орысша просвещенный монарх, былайша айтқан кезде ағартушы монарх, көзі ашық монарх деп атаған, реформатор деп атаған, Екатерина Вольтермен хат жазысқан, Дидромен дос болған. Не көрініп қалды? Енді мұндағы басты проблема шынымен де Екатеринаның қорыққаны, ол бұл үшін самодержавец. Бір күннің ішінде Францияда не дейді, еркіндік дейді, адам құқықтары декларациясы қабылданып жатыр. Мұны жерде қараса халықтың басым көпшілігі басыбайлы, жаңа әріптесім айтқандай не істейді, бұл індет идея. Бұл ертең күні құрт боп халықтың санасына енетін болса, түптің түбінде бір жерден шығады деп Екатерина қорықты дейді. Енді кейбір деректерді жасады ғой, мына өздері цесаревич деп атайды ғой, тақ мұрагері. Сол кезде сол анау ашуланып айтқан кезде айтып береді: сен ақымақсың, сен идеямен күресе алмайсың, түптің түбінде ол түбіңе жетеді деп. Осы Екатеринаның қорыққаны кейін Наполеонның тұсында жүзеге асты. Мысалы, неге француздар Наполеонды сондай мемлекеттік тұлға ретінде Де Голльмен қатар, сондай кардинал Ришелье сияқты адамдармен қатар қойып дәріптейді. Өйткені Наполеон тек қана келіп ол жаулап алған жоқ, ол жаулап алған территориясының барлығында феодалдық тәртіпті жойып, буржуазиялық тәртіпті енгізуге тырысты. Енді жарайды, оған алысқа бармай-ақ қояйық. Оның ақыр түбі не болғаны бәрімізге белгілі. Соңында қасиетті одақ деген құрылып, сол осы феодалды абсолютті жүйені сақтап қалу мақсатында негізгі басты рөлді ойнаған Ресей, Австрия, Пруссия, Англия қолдаған, оның артында Екатерина өзін мен Вольтердің шәкіртімін деп жариялаған кезінде. Енді мына жерде қараңыз. Бұл немістің ханшайымы ғой енді. Ресейге келіп мен Ресейге Европаның жаңағы либертариандық идеяларын, Вольтердің идеяларын, қараңғы Ресейге солардың барлығын алып келем. Мен реформа жасайым деген Ресейге. Мынандай нәрсе болған, қара Өміржан, қызық нәрсе. Екатерина Ресей империясының тарихында бірінші рет еркін экономикалық одақ құрады. Және ғылыми еңбектерге жүлде жариялайды. Идеялар жаңағы. Экономикалық реформа мәселесі жөніндегі. Талқыланатын мәселе баста крепостниктік жүйемен қалай күресу. Европаның өзінде, монархиялық Европаның өзінде басыбайлық деген бұл өте бір сорақы құбылыс болып есептелген, және жағдайды өзгерту керек екен Екатерина түсінген. Және жаңағы жүлдені француздың бір экономисті жеңіп алады, және ол мынандай ұсыныс жасайды. Екатеринаға өте қатты ұнағаны. Иә, бұл жүйені реформалау керек дейді. Бірақ халық дайын емес, сондықтан бұны өте баяу өткізу керек реформаны, өте баяу жасау керек. Жалпы тарихтың қай кезеңін алып барамасаңыз да, биліктің табиғаты өзгермейді. Билікті асыра пайдалану, биліктің табиғатынан о баста бар дейді да. Мысалы қарасаңыз. Ол сол рас нәрсе. Яғни ол мысалы Екатерина II жаңағы сіз тізбелеп айтып отырған ағартушылығы, реформалары экономикалық да, жаңағы ғылымға жүлде жариялау, жаңағы мектептер ашу, басқа-басқа, бірақ соған оны мысалы 21 ғасырда да, 20 ғасырдың аяғында дағы авторитар билік басына келген адамдар да тура сондай әрекеттерді қайталайды. Байқасаңыз. Тура солай әрекеттерді қайталайды. Реформа жасамау көзбояушылық. Көзбояушылық жасайды. Көзбояушылық. Өте баяу керек деген. Егер мысалы, жаңағы сіз тізбелеп шыққан дүниелерде жаңашылдыққа ұмтылыс қой, барлық қарап отырсаңыз. Жаңашылдыққа ұмтылыс. Бірақ сонша жаңашылдыққа ұмтылып отырған Екатерина II неге жаңағы француз революциясын қорқады? Оның идеясына неге қорқады? Ол не бар, қуана қарсы алу керек еді ғой. Негізі істеп отырған ісін қарасаңыз, да былай. Өйткені идеяны жай декларативті түрде айту, талқылау бір жөн, бірақ өз билігіңе қатер төнген кезде, өз басыңа қауіп төнген кезде Екатеринаның шынайы пиғылы түсінікті болып отыр. Мен де сол айтқым келген сол, яғни монархтар, авторитар билік құрып отырған адамдар бұндай көзбояушылықтарды, жаңағы реформаларды жасаудың, неше түрлі жаңағы алға кеткен дүниелерге ұмтылудың жалған түрін жасаумен шебер айланысады. Бірақ Жандос, биліктің табиғаты өзгермейді. Үлкен Ресейдің мынау саяси реформасында, тарихында үлкен бір белес болып табылатын нәрсе декабристердің көтерілісі ғой. Декабристер бәрі дерлік, басшылары түгел Наполеонға қарсы соғысқа қатысып, соның нәтижесінде Европаны көріп білгендер болды. Идея жеңді ме бәрібір? Декабристерді алып қарайтын болсаңыздар, кеңес одағының кезінде біз өте қатты дәріптеп жібердік. Бұларды бір өте бір либералды құндылықтарды қолдаушы, бүкіл адамзат баласының теңдігін, құқығын ойлап баған адам деп. Енді шындап келген кезде соңғы кездердегі деректерді ашып қарап отыратын болсақ, бұлардың арасында да өте ұлтшыл шовинистер болған. Ең басты қасірет крепостниктік жүйе. Сол кез үшін декабристер бұның ұят екенін, бұл жүйенің ұят екенін түсінді. Өйткені қалай дегенде де аздап болса да Вольтер арқылы, Руссо арқылы гуманизм идеяларын келе бастаған кезі ғой. Сіз кез келген қоғамда алыңыз, тарс жабылып отырған Солтүстік Корея сияқты болмаса, өте бір вакуумда отырған, басқа қоғамдарда идея келеді. Ал ол қоғамда біз айтып отырған мысалы, Европаның алдыңғы қатарлы мемлекеттерін көретті, өзінің мемлекетін көретті, салыстырады. Қараса Англия әлде қашан өнеркәсіптің көрсінен өтіп, революцияны бастай салып нештеп кеткен, басыбайлық дегенді жойып, адамдар қағаз жүзінде болса да тең деген. Француздар да солай істеді. Бірден келді да, ақыр соңында 1790-да бастады да, 3 жыл айырмашылығы 1793-те, мынау 16-шы Людовик, енді қалай айтсақ болады, бұның барлығы бір-бірімен Европаның патшалары туысқан құдандалы. Соның туысы ана Карлдың тағдырын қайталады. Енді біз Карл дейміз, олар да Чарльз дейді ғой. Енді қараңызда идея декабристер алып кеп жатыр. Екатерина одан қорқып отыр. Екатерина өте соңғыла саясаткер мықтадан болған. Я ол самодержавец, я ол билікті уысынан шығарғысы келмейді. Бірақ та идеялардың барлығын халықтың арасына итке сүйек тастағандай. Мао Цзедун да істеген оны кезінде. Барлық гүлдер шешек атсын, жалпы жарыса үн қатсын деген компанияны ойлап тапты да, Қытайдың ішіндегі қоғамындағы бөтен ойдағыларды кейін қудалады. Басында рұқсат берді. Мынау біз өз-өзімізді неден қалдық деді, сынаудан қалдық. Бұл болмайды деді. Бұл партияны түбінде жақсылыққа апармайды деді. Сөйтті да, барлық гүлдер шешек атсын, жалпы жарыса үн қатсын деп еді. Шынымен жалпы жарыса үн қата бастап еді. Бірақ күнде Мао Цзедун төңкеріліп шықтырын істеді, мынаның барлығын атып асып, айдап шауып репрессиялады. Екатерина да кез келген патша солай істейді. Сол кездегі қоғам үшін, сол кездегі самодержавия сияқты мынандай абсолютті билік үшін ол не нәрсе, өзін-өзі қорғайтын бір иммунитет болу керек оларда. Олай болса, қысқаша бейнематериал тамашалайықтан әңгімемізді жалғастырайық. 1995 жылы 5 қарашыда құрылған болашақ халықаралық стипендиясы арқылы бүгінгі күнге дейін 15 мыңға жуық қазақ жастары дамыған демократиялық мемлекеттердің үздік оқу орындарында білім алуда. О бастағы мақсат елдегі шалғай аймақтардағы ең талантты, дарынды жастарға тегін сапалы білім алуға мүмкіндік беру еді. Сол мүмкіндікке ие болған мамандар Қазақстанға келіп, саясат, экономика, ғылым, медицина салаларында жаңалық ашып, дамудың жаңа белесіне шығаруы қажет болған. Демократиялық, меритократиялық мемлекеттерден білім алып келген болашақтықтар неге осы күнге дейін эволюция жасамады? Реформалардың авторы болмады. Олар кеңестік жүйеде қалыптасқан кадрлардан айырмашылығы бар ма? Қыруар қаржыны ауыздарынан жырып беріп отырған халыққа болашақ бағдарламасының пайдасы тиді ме? Бас ашық мәселе. Идея деген бұл індет секілді, вирус секілді санаға кіріп алса, ол ертең жеңбей қоймайды деп отырсыңдар екеуіңде. Енді одан артық қандай идея керек? 90 жылдардың басында алғашқы тәуелсіздік алған кезде біздің қоғамның барлығы демократиялық мемлекет құрғысы келді. Адал ниетпен жастарды Европаға жіберді, және солардың көбі мінекі 15 мың адам деп отыр, 15 мыңнан астам адам деп отыр. Оқып келді, үлкен күш қой. Олар ақштың, Европаның ең беделді Стэнфорд дейма, Оксфорд дейма, Кембридж дейма, соларда оқыды, соларды бітірді. Келгеннен кейін үлкен жоғары лауазымдарға тағайындалды да. Сіз Қазақстанның айталық, жаңа ғылым-білім жүйесі, бір ғана сол ғылым-білім жүйесі, сіз ана жақтан алып келген білімді ары қарай дамытуға ешқандай дайын емес қой. Сіздің, мысалы, үлкен керемет ана жақтан алып келген бір ғылым идеяңызды да жүзеге асыратын, мысалы. Ғылым орта бар ма бізде? Дайын үлкен лабораториялар, мысалы, да? Ғылым дегеніңіз не? Ғылым дегеніңіз ол... Біздің айтып отырғанымыз... Ғылым дегеніңіз жаңағы жекелеген адамдардың өміріне тікелі енгенде ғана ғылым емес қой. Жаңағы Екатеринада тек ғалымдарды айтарған жоқ қой. Жалпы Ресейдің бағынышындағы, өзінің бағынышындағы адамдарды қайтарды. Жаңа өздерің айтыңдар. Өйткені анау идеяның вирусына шалдықпауы керек. Ол идеяны олар анжақтан бойына сіңіріп Ресейге келетін болса, және сол идеяларды тарататын болса, ол жүйеге қауіп төндіреді дедік. Дұрыс қой, Жандос? Ал енді бізде неге сол болмады? Біздің парадокстың мағынасын түсінгім келеді. Ол Өмірзақ мырза айтып отырған фактордан бөлек, бізде саяси жүйе деген нәрсе бар. Біз оны ешқашан естен шығармауымыз керек. Шындап келген кезде бұл жерде ол болашақтың бағдарламасымен оқып келген адамдардың көбі бізде дәл кездегі қалыптасқан билік жүйесінде тағы басқа факторларға байланысты ол идеяларды алып келе алмайды. Мен айтар едім, бізде капитализм деген идея не істейінеді, белгілі бір жерлерде айтылады, белгілі бір жерлерде оны біреу жүзеге асырғысы келеді. Шын мәнінде нарықтық тағы басқа қатынастарды, бірақ та іс жүзінде келген кезде, қазіргі кезде міне 30 жылдан асып кеткен уақыттың ішінде біз оны толық мәнінде қалыптастыра алмаймыз. Өйткені әртүрлі мынау билік жүйесі дейік, тағы басқа дейік, кінәні іздей берейік, бірақ та бізде орта тап жоқ қой. Мысалы, орта тапқа ұмтылам дегенді мен тағы да көріп отырған жоқпын. Орта тап ол не? Драйвер, қозғаушы. Ұлттық буржуазия. Орта тап дегеніміз, мысалы айталық, сіз айтқандай ұлттық буржуазия ол бір белгілі бір идеяны артынан, мысалы, Наполеонның артынан тұрған адамдарда болды ғой. Ұлттық буржуазия деген секілді. Тіпті басында да Гитлерді де қолдаған сол буржуазияның нелері, өкілдері. Ал енді бізде мысалы мен 30 жыл бойына шынымды айтсам, ондай ұлттық буржуазия орта таптың өкілін мына Қазақстанда тек қана бір анандай косметикалық ремонт деп айтамыз оға, сыртқы бет келбетін ғана өзгертумен ғана айналыспай, онымен бірге сананы төңкерейік деп жүрген адамды көрген жоқпын. Ал жаңағы Өміржан айтқан фактор. Ол шын мәнде бар нәрсе, осының себебінде қабілетті, жақсы білім алған, болашақпен оқығандардың көбі одан да ақшасын төлеп сол жақта қалып қойғысы келеді. Енді ана қоғам мен мына қоғамды салыстырған кезде бір жерге барып, оны қайтадан түбірімен бір нәрсені өзгерткен оңай ма? Жоқ әлде дабдайын қоғамға барып ортасына топ ете қалып, сол қоғамға былайша айтқан кезде ассимиляциядан баса да бір акультурадан өтіп, ұлттық буржуазия дегеніміз не? Ұлттық буржуазия ол адамның қандай да бір мануфактура ашқанымен, немесе жаңағы бірінші миллионын тапқанымен өлшенбейді ғой. Ұлттық буржуазия сол ұлттың тағдырымен тағдырлас адам ғой. Мысалы, бүкіл Европаны дамытқан ұлттық буржуазия. Европада, мысалы, Рокфеллерді алайық, мысалы, бұл үлкен миллиардер, бірақ ақштағы орнығандай оның. Ақшта үкімет театр салуға, музей ашуға ақша бөлмейді, кеңес үкімет секілді. Рокфеллер салады, опера, театр, меценаттар қалыптасады. Өйткені оларға сол мемлекетте өмір сүру үшін, бала шағасы өмір сүру үшін сол мемлекетті дамыту тиімді. Олар көшіп кетейін деп отқан жоқ ақшты. Олар оны өздері үшін, бала шағасы үшін, немересі үшін салады. Ондайлар бар, иә. Ал демек, біздің ортада бізде байғандар бар, кәсіп ашқандар бар. Бірақ олардың басым көпшілігі, жаңа мен Жандоспен келсем, мен өзімді көшіп көтеремін. Өйткені бізде Қазақстанға инвестиция жасағысы келетін адамдар кем-де-кем, инвестицияны одан да Лондоннан үй сатып алуға, кем дегенде шамалысы Түркиядан үй сатып алуға жұмсайды. Қазақстаннан мен мысалы бір ұлттық буржуазияның өкілдері ең болмағанда бірігіп болса да қазақ театрын салат дегенге сенбеймін. Бұл жерде бірнеше фактор бар деп ойлаймын. Жаңағы адамдардың Европада, Америкада дамыған мемлекеттерде қалып қоюының. Меніңше бірінші себебі өзге жұртты барып көрген соң, өзге мәдениеттің, өзге қоғамның жетістігі, дамыған елдердің жетістігі, тіпті қоғамдық қатынастардағы мәдениетіне дейін бөлек, таным түсінігі бөлек жерде сіз жеке адам өзін дамыту үшін және өзінің бойында қарым қабілетін қандай да бір игілігін көру үшін қоғамға игілігіне жаратуға және өзі де сол арқылы өсіп өркендеу үшін ғана сол жолды таңдайды деп ойлаймын. Мысалы, екінші мәселесі бар. Болашақты да оқып бітіріп тастап, сол жерде кәсіп ашып қалып қойғандар бар. Өте көп олар. Үшінші бір фактор бар бұның, шетелден оқып, болашақпен оқып бітіріп алып, болашақтың жалпы процесі бар ойынды. Оқуға тапсыру, тіл үйрену деген сияқты этаптар бар. Сол этаптардың болашақтың маңайында бизнес жасап жүрген бір топ бар. Енді жемқорлық қой бәрінің. Оның бәрі жемқорлық. Айналып келгенде бұл жерде адамдар жаңағы сіз айтып отырған ұлттық ешқандай идея алып жатқан жоқ жүрген олар. Тек қана жеке тұлғаны дейміз ғой, жеке тұлға деп айтайықшы. Өзін жеке тұлға ретінде дамытып, өзінің барлық жаңағы ғылымға, өнердегі әртүрлі таңдап алған бағытында өзін дамытып көрсету үшін. Әйтпесе бізде болашақпен бітіріп келген жігіттер қазір де лауазымды қызметтерде отыр. Жандос, сен тарихшысың. Тарихшының мақсаты тарихи логиканы түсіну, дұрыс қой. Қоғам отарлық жүйеден шыққан қоғам, тоталитарлық жүйеден шыққан қоғам, бәрібір күндердің бір күні дамиды деген ұғым бар ғой. Мысалы, баяғыда Алаш орданың көсемдерінің өзі, әлихандар мысалы, Алаш партиясын құрған кезде бұлар өздерінің мынандай тарихи логиканы тұстанған. 300 жылдан асқан империя жоқ бірде бір. 300 жылдан аспайды, демек, бұл қандайда бір мерзім, мінеки, Ресей империясы 300 жылға таяп қалды, мінеки, енді сөгітілет, іргесі сөгітілет, осы кезде біздің тәуелсіздік алып демократиялық мемлекет құруға мүмкін, тарихи мүмкіндігіміз бар деді. Ол болмай қалды енді басқа нәрсе. Біздің тарихи мүмкіндігіміз жаңағыдай отарлық жүйеден шыққан, тоталитарлық жүйеден шыққан, тоталитаризм, авторитаризм құрсауындағы жүйелердің бүгінгі заманда жаңағыдай темір құрсау жасау қиын. Қандай тарихи мүмкіндіктері бар? Жаңағындай либерализм, либертариандық, демократиялық, азаматтық қоғам идеяларына ковидқа шалдыққан секілді шалдығып, сосын өзгеріске ұшырауға. Жалпы бір ғана Қазақстан емес, Орталық Азия кеңістігі деп алайық. Бәріміз Ауғанстандан өзгесі Кеңес одағының құрамында болдық. Сол жүйеден барлығымыз өттік. Сол жүйеде туралдық. Интеллигенциямыздан айырылдық. Былайша айтқан кезде қазақта ұғым бар ғой, тектілер. Оның бәрінен айырылып, біз ең соңында құр сүлдеріміз әйтеуір Құдайдың қалауыма 91 жылы тәуелсіздікті алдық, бірақ та біз одан кейін не істемедік. Отарсыздану деген процесс бар. Біз сол отарсызданудан өткеніміз жоқ. Отарсыздану деген ол не? Бүкіл қоғамның барлық саласын қамту керек. Мысалы, тарихта бізде былай жазып берген 60-шы жылдарындағы үлкен кезеңді Африкада отарсыздану кезеңі дейді. Мен айтар едім, ол шын мәніндегі отарсыздану емес, олар тек қана саяси тұрғыдан не істеді, біз мемлекетпіз деген аталды. Африкалықтар. Олар отарсызданудан өткен жоқ. Отарсызданудан өтудің өзі өте қиын. Ол не істеу керек? Мысалы, айталық, бізде ашығын айтқан кезде өзіңіз айтып отырсыз, жемқорлық, оның барлығы қайдан шығып отыр? Ол, мысалы, айталық, бір адамның, я болмаса, бір жанұяның деп айтайық, қалауы. Бүкіл қоғам сол бойынша не істейді? Жүреді. Бағыт беріледі, бағдар бекітіледі. Сөйтемізді, біз сонымен бәріміз дүркіреп көшіп, көсеміз деп, әйтеуір өміріміз сонымен өтіп жатыр. Отарсызданудан біз қайтып өтеміз. Мысалы, осындай жағдайда. Ал мынау Франциядағы біздің негізгі тақырыбымызға арқау отырған революцияны алып қарайтын болсаңыздар, ол жерден істеді, үшінші сословиядан шықты, көбі. Екі сословия жоғарыда отырған дінбасылар мен, мына кімдер, ақсүйектер, дворяндар дейміз ғой, солардың ешбір құлқы жоқ. Өйткені салық төлеп отқан жоқ олар. Өмірлері біздің тілмен айтқанда бал, қазіргі тілмен айтқанда бүкіл тендер солардың қолында, барлығы солардың қолында. Олар не үшін жүйені өзгерту керек? Сол кезде лап етті да, бұған дейінгі тамтымдап, ана тамып тұрған әртүрлі Вольтердің тағы басқасының идеясы, мынау кәсіпкерлер қойынды буржуазия деп отырғанымыз. Ол ірі буржуазия болуы мүмкін, ұсақ кәсіпкер болуы мүмкін, ол мәні ода емес. Ол ұлтына мемлекетінде қандай жақсылық жасай алады. Франция ол кезде өте ірі мемлекет. Мысалы, ол кездегі тарихи шындық басқа, сонымен бірге ол кездегі технологияда құралда басқа, олар айтып бүйтіп жүріп өтті. Бір күнде де біз француздарды дәріптей берудің бір жағынан тағы қажет жоқ. Өйткені мына бергі 20-шы ғасырда әреңдеп жүріп әйелдерге сайлау құқығын берген мемлекет қой, шындап айтқан кезде. Американың өзін алып қарайтын болсақ, декларациясын жазып, бүкіл біз тирандардың езгісіне қарсымыз деп жүрген Томас Джефферсонның өзі сияқты адамдар құл иеленуші болған. Алардың өткен тарихи уақытын алып қарайтын болсаң, сіз айтқандай біз оның біздің қазақ болғанымыздан емес, кешіріңіз. Біздің бұндай неден арылалмай отырғанымыз. Оның факторлары сол баяғы биліктегі, мысалы, кемшілік, я болмаса, саналы түрде соған жол бермеу деп айтайық. Содан кейін жемқорлық, ол өте, мысалы, бір тұтас бір мемлекет түгіл империяның түбіне жететін проблема ғой, жемқорлық дегендер алып келген кезде. Сіз айтып отырсыз, 100 жылда бір империя деп, Рим империясының соңы не болды, алып қараңызшы. Ресейдің империясының соңғы кездегі қоғамның ішінде жүріп жатқан процесті алып қарайтын болсаңыздар, өте сұмдық. Бүкіл 100-ге жуық генерал-губернаторы паралғыш болған. Ресей сондай қоғам болған. Мысалы, біз отарсыздану процесінен өткеніміз жоқ. Әлі күнге дейін мен ойлаймын. Менде вариант көп та, бірақ не екенін білмеймін. Осы варианттардың көбі қазіргі кезде жүзеге аспай жатыр. Ол менің бір оқығанымнан, я болмаса, бірде мен көргеннен салыстырғанымнан туындаған менің өзімнің ойым ғой, енді былайша айтқан кезде. Бірақ та оның барлығы өкінішке қарай Қазақстанда әзірше мүмкін болмай отыр. Бірақ соңында айтарымыз әрине Француз революциясына ұйытқы болған Вольтер мен Руссоның дәуірін ағартушылық дәуір дейді. Дұрыс па? Барлығы жаңағы үш тап болды ғой. Сол кездегі төменгі үшінші таптың өкілдерінің білім алуға мүмкіндігінен басталды. Жаппай оқуды үйрену, өйткені либертариандық идеяны әкелгендердің басым көпшілігі, олардың бәрі үшінші тап болған жоқ. Олар негізінде не кедей аристократтардың әулеті болды, не сапалы білім алған үшінші тап өкілдері болды. Вольтер да, Руссо да. Сондықтан адамның ойын азат етудің алдыңғы шарты бұл сапалы білім. Оғандау жоқ. Қоғамға білім беру, қоғамның көзін ашу деп айтамыз, е? Болашаққа қатысты бір идея келіп жатыр, негізі. Мен өз ойымша. Және болашақта сол идея қоғамнан үлкен қолдау табады деп сенемін мен. Феминизм идеясы. Мына батыста, Америкада оқып жатқан қыз-келіншектер өте белсенді. Ер адамдар қарағанда өте белсенді. Және осы Қазақстан қоғамында соңғы болған әйелдер мен балаларға қарсы тұрмыстық зорлық-зомбылық, сот істері, осының бәрі қоғамда үлкен қозғау салды. Өте үлкен қозғау салды. Бізде қазір қоғамда әйел азаматтар өте белсенді. Өте белсенді. Мен өз ойым, жеке ойым. Егер біз конституцияға енген өзгерістер орында тұратын болса, билік уәде етілгенде сайлаулар арқылы өзгеретін болса, мен ойлаймын, үшінші президенттің уақытында осы Қазақстанда Қазақстан әйелдерінің партиясы құрылады деп сенемін. Және сол партия түбінде билікке келеді деп ойлаймын. Құрылсын, хабарға келіп пікір салысқандарға рахмет. Ал соңында дәстүрлі цитата. Оның бұл хабарға тікелей қатысы жоқ, бірақ Екатерина II-ге қатысы бар, өйткені оны айтқан француз философы Екатерина II-нің досы Дени Дидро. Және тағы бір байланыс бар, айта кететінім, ағартушылық дәуірдің басты көріністерінің бірі, бұл алғаш рет дінге қатысты сын пікірлер айтыла бастағаны болды. Дени Дидро былай деген екен. Өздеріңіз білесіздер, көктен түскен кітаптарда барлығында айтылатын аңыз бар ғой. Адам атамен хайуанаға алма жеуге тыйым салынған туралы. Сол туралы Дени Дидро христиандардың құдайы өз алмаларын өз балаларынан жоғары бағалайтын әке деген екен. Сау болыңыздар.